Әлихан Бөкейхан атындағы нөмір 76 мектеп лицейі 10 сынып оқушысы Еркінқызы Ақтұрғын. Мұқағали Мақатаев, «Өз өзіңді жақсы көр». Мейлі сені біреу дұшпан санасын, мейлі біреу жаман көзбен қарасын, сен оларға жақсы көзбен қарай сал, сонда олардан жоғарылау боласың. Бұл өмірде неше түрлі адам бар, сен туралы білмей жатыр жамандар. Мына сені жек көреді, біліп қой, өзін жақсы көре алмайтын адамдар. Сол үшін де өз өзіңді жақсы көр. Алдарынан шықсын десең жақсы жол, жақсы жанды жолықтырғың келсе егер, ең бірінші өзің сондай жақсы бол. Мейірім мен шуақ шашып маңайға, көмегіңді көрсете біл талайға. Мың арманнан аттап өту керексің бір арманға жету үшін қалай да. Алдарыңнан шықса дағы қандайсың, қыран болсаң, сыннан биік самғайсың. Кешіре сал біреу сені ренжітсе, кешіргеннен кішірейіп қалмайсың. Тірлігіне қарап тұрып таңдана, тіліңдегі уын шашар сонда да. Мына сені өсектейді отырып, қолынан түк келмейтін жанған. Елің үшін төгілсе егер ащы тер, жақсы адамдар еңбегіңді жақсы дер. Сені жақсы көрсін десең барлығы, ең бірінші өз өзіңді